Сәлем достар, сіздерге мен осыған дейін есімдіктер тақырыбын түсіндірдім. Есімдіктер дегенде қандай еді? Subject pronouns, яғни бастауыш есімдіктер. I, you, we, they, яғни мен, сен, сіз, ол деген сияқты. Одан кейін біз не үйрендік? Object pronouns, яғни толықтауыш есімдіктер. Бастауыш, баяндауыш, одан кейін келетін толықтауыштың орнында қолданылатын есімдіктер. Бұлар қандай еді? Me, you деген сөздер еді. Мені, маған деген мағынаны, сені, саған деген мағынаны білдіретін сөздер. Үшінші біз не үйрендік? Possessive adjectives үйрендік. Яғни бұл жерде есімдік емес, бірақ есімдік сияқты қолданылатын сын есімнің қызметін атқаратын сөздер. Бұлар қандай еді? Менің, сенің деген сөздер еді. Бұлар қалай? My, your, our деген сөздер болатын. Бүгінгі біздің өтетін тақырыбымыз достар, possessive pronouns, яғни бір нәрсеге иелік етуді көрсететін есімдіктер достар. Бұл жолы сын есім емес, есімдіктер. Possessive pronouns. Көрдіңіз ба? Есімдіктер тақырыбын үйренеміз. Бұл тақырыптың ерекшелігі қандай достар? Ерекшелігі мынау. Қазақшада айтамыз ғой, анау менікі. Сен менікісің. Анау өлімдерде жырларда айтылар ғой, ол мендік еді. Қолымнан тартып алды деген сияқты. Мендік, менікі, сенікі деп бір нәрсеге иелік ететіндікті көрсететін есімдіктердің жиынтығы бізде possessive pronouns деп аталады. Бұл есімдіктердің ерекше тұсы мынада достар. Бұл сөйлемнің соңында кездесетін сөздер. Яғни ол менікі, сенікі мен сөйлем бітуі керек. Көрдіңіз ба? Бұлардың қолданыс аясы кішкене ерекшелеу. Қараңыз. I деген сөз менікі болатын. Мына мен деген сөз болса, менікі деген mine деген сөз. Mine. You, yours. Сенікі, сіздікі, сіздердікі деген мағына білдіреді. We, біз. Ours, біздікі. They, олар, олардікі. Theirs. He, ол, his, оның, онікі. Кешірім сұрайды. She, ол, hers, онікі деген сөз. Маңызды жер, it деген бір затқа немесе жануарға тиесілі болатын кезде, оның тиесілілігін көрсететін есімдік жоқ екен достар. Яғни, онікі деп бір затқа жануарға айта алмайды екеніміз ағылшын тілінде. Енді қараңыз, сөйлемді жасағанда қалай жасаймыз? Бізде осы шақ деген тақырып өтіледі алдағы уақытта. Сол кезде бір нәрсені сипаттау мақсатында, бір заттың кім екендігін, не екендігін көрсету үшін, немесе бір адамның, біз am, is, are деген көмекшетістерді қолданамыз достар. Әзірге бұл көмекшетістер туралы терең түсіндірмей қойын, өйткені шатасып кетіп жүрсіздер, сипат ретінде түсіндіңіз. Қараңызшы, біз біреудің біреуге тиесілі екендігін сипаттап жатырмыз. Сол кезде are қолданамыз. You are mine. Сен мендіксің, яғни сен менікісің деген мағынада қолданылады. Көрдіңіз бе? Менікі, mine. This is, бұл деген сөз, бұл жанында тұрған затқа this is деп айтамыз. Мысалы, сіз сөйлем құрастырып, бейде практика жасайтын болсаңыз, кез келген тұрған нәрсеге this is computer, this is camera, this is water деген сияқты қолдануыңызға болады. This is yours, мынау сенікі деген сөз, мынау сенікі. They are, олар ours, олар біздікі. Мына жердегі they сөзі достар, тек қана адамға емес, ол көп заттарға да қолданылады. Бірнеше зат тұрса, they деп те айтуыңызға болады. Аналар менікі деп айтамыз ғой. Вот солай. They are ours. Олар біздікі деген сөз. These are theirs. Мына these деген сөз жекеше түрдегі зат есімге қолданылса, мына жердегі these деген сөз көпше түрдегі жаныңызда тұрған заттарға қолданылады. Мысалы, 2-3 телефон жатса, мына жерде мен these are mine деп айталам. Аналар менікі деген сөз. Анау менікі десеңіз онда these деп қолданасыз, аналар болса these деп қолданасыз. Мен сізге бірнеше тақырып параллельно үйретіп отырмын. Қараңыз. These are theirs. Олардікі. Көрдіңіз ба? Мыналар олардікі деген мағынаны білдіреді. These are theirs. All of them. All of them деген сөз. Олардың барлығы деген сөз. All деген барлық деген мағына. Of them, олар деген сөз. All of them, олардың барлығы онікі. His. Көрдіңіз ба? His. That is, that деген біраз алыста тұрған затты көрсетеміз. Жекеше түрдегі затты that деп айтамыз.
That is hers. Анау оныкі. Это ее, дейміз ғой орысшада. Вот сол. That is hers деп қолданады деген. Осылайша достар, біз бір заттың біреуге тиесілі екендігін көрсету үшін және соны есімдік арқылы көрсеткіміз келетін болса, онда біз possessive pronouns тақырыбын қолданады екенбіз. Сізге мен түсіндіруге тырыстым, мысалдарды ұқтыңыз деп ойлаймын. Осы арқылы үйде тағы да практика жасауымыз керексіз. Мына есімдіктерді жаттау негізі қиын емес. Тек қолданысын біліп алсаңыз, қандай мағына береді, қай жерде қолданылады, сол мағынасына орай өзіңіз ойша сөйлем құрастыруды үйренсеңіз, сөйлемдерді жазуды үйренсеңіз, міндетті түрде мен үй жұмысын бергенше күтіп отыру емес, керісінше өзіңіз ізденіп жан-жақтан қарай алатын болсаңыз, ойша отырып сөйлем құрастыра алатын болсаңыз, негізгі идея, мақсат, мына грамматиканы үйретудегі негізгі принциптардың барлығы сіздің сол нәрселерді өміріңізде қолдана алуыңыз достар. Сол үшін ағылшын тілінде мынандай тіркес бар. Straight to the gut деп айтады да, яғни ішек қарнына тікелей бару деген мағынаны білдіреді. Тура солай достар, сіз өзіңізге керекті нәрсені, яғни сізге керекті нәрсе ағылшын тілін үйрену барысында ағылшынша сөйлей алу болатын болса, сол сөйлей алу процесін бірінші күннен қолға алыңыз. Үйренген титтей нәрсеңіз бар ма, соны қолданыңыз. Соған сөйлемдер құрастырыңыз. Ойша бір нәрселер жасауға үйреніңіз. Қате айтпауға, дұрыс жасауға үйреніңіз. Мүмкіндігінше қате жасасаңыз да, сол қатені байқай біліп, мына жақтан дұрыс дәрежеде қолдана алуды үйренсеңіз, мына есімдіктер сізге, достар, өте көп көмегін тигізетін нәрселер. Сол себепті өмірімізде қолданып, жұмыс істеп, еңбектеніп, ағылшын тілін тамаша дәрежеде меңгеріп шығыңыз. Назарларыңызға рахмет, сұрақтарыңыз болса, қандай да бір білгіңіз келетін нәрсе болса, маған хабарласыңыздар. Сау, сәлеметті болыңыз.